эфирінде EMA 2016 марапатының күнделіктері. Қазақстандық танымал музыка саласындағы еңбек үшін берілетін марапат көп ұзамай Алматыны дүр сілкіндірмек. Ал әзірге марапаттың қонақтары мен қатысушылары концерттік номерлерін дайындап жатқанда, біз құпияның бетін ашып Аюми тобының аталмыш шараға қалай дайындалып жатқанын әңгімелейтін боламыз. Тоқтамай биле. Бастапқыда Аюми тобы үздік қыздар ұжымы, үздік дуэт және үздік бейнеклип сияқты бірден үш номинацияға ұсынылған болатын. Алайда сайыстың бірінші кезеңінен соң үздік видеоклип номинациясына қатысқандар қатарынан шығып қалды. Жалпы біз жыл сайын номинацияға ұсынылып отырамыз. Осы жолы да марапатқа ие болсақ, бізден бақытты жан болмас еді. Тым болмағанда бір сыйлыққа қол жеткіземіз деп ойлаймыз. Клиптері мен әндерінің ұқсастығы негізге ала отырып, топты кореялық girls band-термен жиі салыстырып жатады. Алайда қыздар оны жоққа шығарады. Ақназдың айтуынша, керемет әуен мен топтың имиджі қыздардың жасына қарай өзгеріске ұшыраса керек. Өнерлерін балдырған болып бастаған әншілер бұл күнде шығармашылыққа жаңа дем бердік. Нам 3 года. Сахнада жүргенімізге 3 жыл болды. Жалпы шығармашылықпен 5 жылдан бер айналысамыз. Алғашқы әнімізді 15-18 жасымызда айтқанбыз. Бір қуантатыны әлі күнге дейін біздің стилде ән салатын бірде-бір girls band жоқ. Біз алға шыққанда корейлік топтарға еліктейді дегендер көп болды. Бірақ 15-18 жастағы қыздардан гламурлы бикештерді жасап шығару күлкілі болар еді. Сондықтан әндеріміз бен стиліміз жасымызға сай ойластырылған болатын. Қыздар Ринго тобының әншісі Батыр Байназаровпен бірге оның «Хейла» аты әнін орындап тыңдармандарының көңілінен шыға білді. Клиптегі хореографиялы қойылым мен клубтық әуеннің көрерменге ұнағаны сонша Аюми тобының енді үздік қыздар ұжымы және үздік дуэт сыйлықтарын алып кетулері мүмкін. Қыздардың айтуынша клиптің түсірілімі оңайға соқпаған. Сүрлімге деген дайындығымыз өте күрделі болды. Бір айдан астам уақыт бойы би билеу дерендік. Бізбен 5 хореограф жұмыс істеді. Олардан бөлек массовка деген болды. Бәріне алғыс айтамыз. Біз өз жұмысымызды аяқтаған соң, қалғаны операторға, режиссерға жүктелді. Мейкаптың өзіне таңғы 4-те отырдық. Клипті таң ертеңнен бастап, келесі күні түнгі 12-ге дейін түсірдік. Ақназ, Айдана және Әсел үздік қыздар ұжымы номинациясында бақ сынайтын басқа да әріптестеріне сәттілік тіледі. Марапатты өздері ұтпаған жағдайда ондай жеңіс асыл тобына бұйырса екен дейді. Үздік қыздар ұжымы номинациясында бір ауыздан асыл тобына дауыс береміз. Аюми қыздары жаңа музыкалық бомба дайындап жатқандарын айтады. Композицияға «Сен емес пе» деген атау берілмек. Шілденің ортасына қарай «Сен емес пе» деп аталатын әнімізге клип түсіреміз. Бұл атышул ән деуге болады, бірақ жаман мағынада деп түсініп қалмаңыздар. Сол әнімізді тыңдағандар, әсіресе жігіттер жағы өздеріне ой түйер деп ойлаймыз. Айтпақшы, жақында сол клиптің сюжетін бекіттік. Өте қызық болмақ. Ондайды әлі ешкім ойлап таппады деп нық сеніммен айта аламыз. Биге арналған өте мықты болайын деп тұр. Қыздар ерекше әндермен ғана емес, қайталанбас стильдермен де көзге түсіп жүр. Ендеше EMA марапатында әншілердің қандай киіммен таң қалдыратынын тағатсыздана күтетін боламыз. Дайындық жасап жатырмыз әрине, бірақ әзірге құпия қалдыра тұрайық. Көрерменге ұнайды. Бәрі Аюми стилінде болмақ. Егер Аюми тобын қолдайтын болсаңыздар, олар үшін дауыс беруге асығыңыздар. Всем привет, мы группа. Бәріне сәлем, біз Аюми тобы EMA 2016 марапатына ұсынылып отырмыз. Жанкүйерлеріміздің біз үшін дауыс берулерін сұраймыз. Үнемі бізді қолдап отыратындарға рахмет. Музон.тв сайтында дауыс беріңіздер. Ізгі тілекпен, Аюми тобы.